Ассаламу алейкум, қадірлі ағайын. Сабырлы жетер мұратқа, сабырсыз қалар ұятқа дегенде естіп те айтып та жүрміз. Мұратыңа жеткізетін, немесе ұятқа қалдыратын, ол нендей керемет деп зеніп көрсеңіз, бүгінгінің ғалымдары сабыр адам мінез құлқына тән байыптылық пен ұстамдылықты білдіретін асыл қасиет деп анықтама береді. Яғни әркімнің өз кейпін көрсететін айна десек те болады. Енді бұрынғылар не айтыпты деп ізденсеңіз, сабыр жайында ұлағатты сөздер де, мақал мәтелдер де, аңыз әңгімелер де өте көп екенін білесіз. Мысалы, Жүсіп Баласағұн атамыз сабыр етсең, ісің оңға асады, шүкір қылсаң, жамандықта қашады деген екен. Жалынан ұстатпайтын мына жалған дүниеде кез келген пенденің басына қиындықтар келетіні анық. Өмірдің өзі қуаныш пен қайғыдан тұрады. Ал сабырлық осы екі жағдайда да керек. Бақытты адамдардың ұстамдылығы баянды сәттілік сыйлаған сабырдан тарайды. Франсуа де ла Рошфуко. Сабырдың шапаны иығынан түспесін, қияметтің кебін анда-санда бойын өлшіп көр дейді данагөй қарияларымыз. Сабырдың шапаны таза жібектен тігілген болуы керек, сусылдап иығыңда тұрмайды. Қияметтің кебін өлшіп көрейін десең, пендешіктің пердесі ашылмайды. Нәпсінде байланып ынсап жатыр деп Шәкәрім ғажа айтқандай, біраз дүние нәпсінің байлауында. Кейде көсіліп сөйлейміз, біреулерге ақыл айтамыз, бірақ өзіміз сол айтқандарымызды айналып өтіп жүрген жоқпыз ба? Ынсап, ұят, ар намыс, сабыр талап. Бұларды керек қылмас ешкім қалап. Терең ой, терең ғылым іздемейді, өтірік пен өсекті жүндей сабап. Абай Құнанбайұлы. Сабыр түбі саралтын дегенді көп естейміз, көп қолданамыз. Алайда саралтын дегеннің астарын үңіліп көрдік пе? Сабырды неге алтынға теңейміз? Яғни сабыр құнды қымбат дүние болды ғой. Қымбат болғаннан кейін іліп әкететіндей жолда жатқан жоқ. Бір ғана қарап көрейік. Мысалы, үлкен басшының алдына бардыңыз, немесе өзіңіз құрмет тұтатын бір кісімен кездесіп қалдыңыз. Сол сәттерде өзіңізді жақсы жағыңыздан көрсеткіңіз келеді. Артық сөйлемеуге, ол кісінің сөзін бөлмей, айтарыңыз ішіңізге сыймай бара жатса да сабыр сақтауға тырысасыз. Кездескен сәтте, сізді көрген кезде мен туралы жаман ойлап қалмасын деп әр сөзіңізді салмақтап сабырмен сөйлейсіз. Басқа уақытта тіпті бастықтың кабинетінен шыққаннан кейін жаңағы жақсы мінездің ізі де қалмауы мүмкін. Өйткені ол адам сізді көріп тұрған жоқ. Бірақ бізді үнемі көріп тұратын жаратушы бар ғой. Баяғыда бір патша үш ұлын шақырып, үшеуіне үш тауық беріп, ешкім көрмейтін жерге барып, бауыздап әкеліңдер деп тапсырма беріпті. Екі ұлы біраз уақыттан кейін қанын сорғалатып, ешкім көрмейтін жерде бауыздадық деп мақтанышпен айтып тұрғанда, үшінші ұлы ешкім көрмейтін жер таппадым, қайда барсам да Алла көріп тұр деген екен. Ал енді қараңыз, Құранда 70-тен аса жерде сабыр жайында сөз қозғалады. Алла сабырлармен бірге, Алла сабырлар жағында деген көптеген аяттар бар. Мысалы, Зумар сүресінің 10-шы аятында сабыр еткендерге сияпаттар есепсіз беріледі делінген. Яғни Алла бізді көріп тұр. Алдына барғанда жасанды сабырлық көрсететін басшы емес, үнемі алдында жүресің. Сондықтан сені көріп қана қоймай, қолдау көрсетіп, жаныңда болу үшін сабырлық керек. Әрине, саралтындай қымбат, салмақты сабыр болу шарт. Шынымен Алла сабырлардың жанында ма? Солай екендігіне бір дәлел келтіріп көрейік. Қазақта жақсымен өткен жарты сағат жаманның өтіп кеткен өміріндей деген сөз бар. Неге жақсы адамның жанында жарты сағат отырсаңыз, жаныңыз жаңбырдан кейінгі жайлаудың ауасындай тазарып қалады. Өйткені Алла ол адаммен бірге, яғни сабырлы адам арқылы жаратушының нұры бойыңа тарайды. Тазарасың. Жаманның бүкіл ғұмырын осы бір жарты сағатқа ауыстыруға дайынсың. Өкіншісі, көп жағдайда жанымызда сондай адамдардың жүргенін байқай бермейміз. Тек өмірден өтіп кеткеннен кейін ғана япырмай сондай адам еді деп өзіміз таң қалып, біреулерге тамсанып айтамыз. Бір көргеннен адам сыры байқалмас. Байқаймын деп бәлкім ешкім айта алмас. Кей жандар бар, ұйып тұрған қатықтай, анау мынау қозғағанға шайқалмас. Көбінше оған аса көңіл бөлмейсің. Бөлсең де оның терең сырын көрмейсің. Сондықтан да көп жағдайда қасыңда жан сыры мол, жан жүргенін білмейсің. Төлеген Айбергенов. Бір адамдар бар, үнемі сірке су көтермей жүреді, ұрысса кетуге дайын. Бір басшылар болады, үнемі бақырып, шақырып, айғайлап жүргені. Біреулер ақыл біткен жерден ашу басталады деп баға береді. Енді біреулер ашуланшақтық әлсіздіктің белгісі дейді. Ал әлсіздіктің, дәрменсіздіктің астарында сабырсыздық жатыр.
Ашу тасса ақыл төгілер дейді дана халқымыз. Мұхтар Әуезов, ақыл адам көрігі, ақылдың сабыр серігі деп, ақыл мен сабыр серік екендігін айтыпты. Сабын кірдашады, сабырсы сырдашады деген мақалдың астарында адам қатты ашуланғанда жүрегі не болған сезініп, миы не істеу керектігін ойланып болғанша тіл айтатын айтып, бүлдіретін бүлдіріп үлгеретіндігін меңзеп тұр. Сондай сәттерде қасықтап жинаған абыройы шеліктеп төгіліп қалуы да мүмкін. Мәселе шайнектегі су қайнаған сайын шайнектің қабырғасына қақ тұрады. Сол сияқты әрбір ашуланған сайын жаныңыздағы адамдардың көңілінде кірбің қалады. Өзін сабырға жеңдірген адам, ашуға бой алдырған адамнан күштірік. Марк Аврелий. Қаралы үйге көңіл айтуға барғанда қазаға сабыр жолдас деген бұрынғылардың сөзін басшылыққа алып сабыр етіңдер деп жұбатамыз. Бірақ бұл тіл ұшындағы көңіл үшін айтылған, айтылып жүрген айтылуға керек сөз ғана. Жастайынан жан серігі болған жұбайынан айырылған азамат ертеңіне көңіл айтуға келген көпшілік тарап, жалғыздықтың ауыр салмағы қабырғасын қайыстырып, омыртқасын опырғанда, жар төсегінде жалғыз жатып, өзегін ащы мұң өртеп, бір қайғы жүз қайғыны қозғап, көз ілмей таңдатырғанда, анасынан айырылған баласының көз жасы мөлтілдеп, әке бұл қалай болды деген мұңлы жанарына көзі түсіп, қара жер табанының астынан кетіп бара жатқанда, екінің бірі сабыр сақтай алмайтынын білеміз. Бірақ басқа жол жоқ екендігін түсініп, тағы да сабыр ет дейміз. Сабыр ет, қуаныш күт, бәле келсе. Күте тұр, қайғы, реніш ала келсе. Ахмет Игнөкей. Жалғыздық Құдайға ғана жарасқан деген сөз бар. Бұл белгілі бір жағдайға байланысты айтылған болса керек. Негізінде адам баласы қашанда жалғыз. Туысың, досың, балаң, жарың бар. Жаныңа жылу беріп, сүрінгенде демеп, жетістіктеріңе қуанады. Бір қарағанда жалғызын деп айтудың өзі күпірлік сияқты. Бірақ олар жаратушының жалғыздықты жауып қойған шымылдығы ғана. Шымылдықтың ар жағы жалғыздық. Абай атадан алтау, анадан төртеу, жалғыздық көрер жерім жоқ дейді де, моласындай бақсының жалғыз қалдым тапшыным деп түйіндейді. Неше ағайынды болсаң да жалғызсың. Бірге тумақ бар, бірге жүрмек бар, бірақ бірге өлмек жоқ дегенде де бұрынғылар айтқан. Міне осы тұста адамның ішкі әлеует мүмкіндігі алдыға шығады. Ішкі қуатыңыз мықты болса, сабырлы болсаңыз, барлық қиындықтарды жеңесіз. Ал достарыңыз, туыстарыңыз жан қайратыңызды күшейтетін себеп шығана. Сабырлылық бойда жасырын жатқан қуаттың белгісі. Сезімнің, ойлаудың толық және терең болуы ұстамсыз қылықтарды болдырмайды. Михаил Лермонтов. Қашанда сабырдың сабағы ащы, жемісі тәтті. Сабырдың өзі дәмәші дәрі секілді. Дәмәші болғанмен шипасы бар. Бірақ бәріміздің сол шипасын көруге, сол жемістің піскенін күтіп, дәмін татуға сабырымыз жете бермейді. Ащы сынақтан өтіп, тәттінің дәмін көрген Дәуіт пайғамбар жайындағы бізге жеткен бір деректерде Дәуіт пайғамбардың 30 ұлы болған жайында айтылады. Пайғамбар бір намазда ассаламу алейкум рахметтулла деп оң жағына қарағанда 15 ұлын, ассаламу алейкум рахметтулла деп сол жағына қарағанда 15 ұлын көріп, 30 ұлым тұрғанда маған қарсы келер кім бар деген сияқты ой келеді. Сол намаздың үстінде 30 ұлы бірдей жан тәсілім болыпты. Өзінің қателігін түсінген пайғамбар берген де өзің, алған да өзің деп сабыр сақтапты. Алла тағала бір жыл бойы Жәбірейіл періштені жіберіп, қаншалықты сабыр сақтайтын байқапты. Сынақтан сүрінбей өткеннен кейін 30 жылға татитын дүниедегі барлық жан жануарлардың тілін білген 18 мың ғаламды билеген әйгілі Сүлеймен патшаны беріпті. Сабырдың сабағы ащы, жемісі тәтті деген бұрынғылар сөзінің көрнекті бір мысалы осы әңгімеде жатыр. Кенен Әзірбаев атамыз Базар Назар деген егізінен айырылып, қара жамылып отырғанда қырғыз ақын Оспанқұл келіп, көңіл айтатын әнді талай естігенде боларсыздар. Қырғыз ақыны көңіл айтып отырып, сабырға шақырып, Дәуіт пайғамбарға 30 жылдың орнына Сүлейменді қалай бергенін айтады. Дүниеге әркім келіпті, Алланың өзі ерікті, Дәуіт деген пайғамбар Аллаға қолын ұлып жайғандар, бір намаздың үстінде 30 ұлы болып өліпті, бергенде Құдай өзің деп, алғанда Құдай өзің деп, олар да сабыр қылыпты, сынамаққа Құдайым Жебірейілді жіберіп, бір жыл сынап көріпті, жас шықпапты қос көзден, танбаған соң бір сөзден, 30 ұлға татитын жалғыз ұлдай беріпті.
Сүлеймен 18 мың қаламды патша болып билепті. Оттың да тілін біліпті, судың да тілін біліпті. Шайтан менен переге тамашалап о мінітті. Қамықпағын кен екен ошондой істерей болып. Расында, адамның басына ғасырет келсе, және сол ғасыретке сабырлық танытса, қанша жақсы амалдармен де жеталмас деңгейге дәрежесі көтерілді. Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалям. Пандемия, ковид, вирус, карантин, локдаун, онлайн деген сияқты сөздер аз уақыттың ішінде санамызға сіңіп, күнделікті қолданатын сөздерге айналып үлгерді. Төрткіл дүниеге түгелдей тараған жаман індет тамыры тарихтың тереңіне кеткен, алып бәйтеректе мәулеп өсіп қанатын кенге жайған мемлекеттерді де бір сілкіп өтті. Экономикасы теректей теңселіп, ертең күніміз қалай болар екен деп ойланып отырғандар көп. Өткенге көз жүгірсек, тарихтың әр кезеңдерінде ауыртпалықтар, талма тұстары болған байқаймыз. Бірақ соның барлығы белгілі бір мемлекеттерде орын алған. Ал осы жолғы індеттен шет қалған ел жоқ. Әр елде, әр жерде, әр түрлі деңгейде орын алып отыр. Құдайсыз құрай да сынбайды дегенге жүгінсек, адамзат баласының басына төніп тұрған осы қатерге Құдайдың да қатысы бар болды. Абай махаббатпен жаратқан адамзатты дейді. Осы жерде өзі махаббатпен жаратқандарына жаратушы неге осындай індетті жіберді деген сұрақ туындайды. Адамнан ағаттық кетпей, Алладан азап жетпейді деген сөз бар. Олай болса, адамзат баласы ағаттық жібергеннен кейін осындай азап келуі мүмкін ғой. Ендеше қай жерде қандай ағаттық жібердік? Ақылға салып көрдік пе? Бүгінгі тірлігіміз қисық ағашты түземей, ағаштың қисық көлеңкесін түземіз дегенге ұқсамай ма? Баз біреу мал-мүлікке масығат, сабыр етпей, сасқалақтап асығат. Дегешін толып тұрған төгіп алып, отырып, өз-өзінен ашығат. Тұрмағанбет Ізтілеуұлы. Шыңғыс ханның немересі Құлағу ханның Бағдатты басып алғанын тарихтан жақсы білеміз. Құлағу хан Бағдатты басып алғаннан кейін осы қала ғалымдардың, ғұламалардың, данагөйлердің қаласы деп айтады. Менің екі сұрағым бар, соған жауап беретін біреуін тауып әкеліңдер деп жарлық беріпті. Жарты әлемді алып, оның екінші жартысында үрей туғызып отырған Шыңғыс хан ұрпағының алдында келіп, сұрағына жауап беретін бірде бір ғұлама, бірде бір ғалым табылмайды. Олардың барлығы қара жер қақ айырылып, тамұқтың түбін көргендей күйде болады. Дегенмен де батырлық бағасыз, адалдық атаусыз қалмаған заман еді. Жүрегі түкті, жүйкесі құрыш бір адам табылыпты. Мен барайын дейді Қады хан деген жас жігіт аң-таң болған ғұламардың алдына келіп. Бірақ бір шартым бар, маған бір түйе, бір ешкі, бір қораз тауып беріңдер дейді. Сұрағанын алып хан сарайына келеді. Абыз ақсақалдар келер деп отырған хан, бұл қалада сенен басқа ешкім жоқ па деп жас жігітке көңілі толмайтындығын білдіреді. Егер сізге денесі үлкендеу біреу керек болса, міне түйе тұр. Сақалды керек болса, міне ешкі тұр. Дауысы зор керек болса, міне қораз деп жауап беріпті. Сөз саптауынан тегін адам еместігін сезген хан, жақсы, олай болса менің екі сұрағым бар. Біріншісі, мен осы жерге неге келдім дейді. Сізді Бағдатқа алып келген біздің амалдарымыз деп жауап береді жас жігіт ойланбастан. Құлағу хан таңданысын жасыра алмай, ол не амалдар дегенде, ауызбірлік кетті, ғылымға деген ықылас кетті, зинақорлық жайлады, патшаға бағынбайтын болдық, қызғаныш деген қызыл иттің шынжырын үзіп жібердік, парақорлық жайлады, сырапшылдық орын алды, намысымыз жалған, бәсекеміз бақталастыққа айналды, сабырлықтың ауылын алыстатып жібердік дейді. Е деп біраз үнсіз қалған хан, мен қашан қайтамын деп екінші сұрағын қойыпты. Сіз біздің руханиятымыз жүрген кезде қайтасыз деп жауап береді Қады хан. Бүгінгі әлемді жайлаған індеттің кетуі де адамзат баласының руханиятының түзелуінде емес пе? Пандемия бізге көп дүниеге сабырмен қарауды үйретті, сырапшылдық азайды, жақынымызға жанашыр болуды үйретті. Ал ертеңгі күні жағдайымыз түзелгенде осы сабырымызды сақтап қала аламыз ба? Сабыр деген әр іске шыдамдылық. Қатты керек адамға бұл бір қылық. Қол жетпей, талмай талап ізденеді. Осыдан кеп шығады адамшылық. Шәкәрім Құдайбердіұлы. Осы пандемия кезінде ажырасып кеткендердің саны күрт өсіп отыр дейді статистика. Бұрында да ажырасып жатқандар аз емес еді. Ажырасудың толып жатқан себептері бар. Сол жүздеген себептердің басында бірінші болып сабырсыздық тұр. Барлық өзендер бір арнаға тоғысқандай, кез келген амалдар сабырлыққа келіп тоғысады. Бауыржан Момышұлы сабырлық алдында дұшпан сасады, сабырсыздан береке қашады дейді.
отбасындағы берекесіздіктің бастауы сол сабырсыздықтан болып тұр. Әйелі қайтыс болып жылап отырған бір кісіге көңіл айта келген жақындары: «Сен неге жылап отырсың? Ағайын туыс жора жолдастан алыстатқан, тапқаныңды жарата алмаған, әр күні тыныштығыңды бұзып, ырысыңды лайлаған, бүкіл өміріңнің қиыншылықпен өтуіне себепші болған, өз ботасының тірсегін шайнайтын, құтырған бурадай бұрқырап жүретін осы әйелің емес пе?» деп таңғалады. «Мен әйелімнің өлгеніне жылап отырған жоқпын», дейді әлгі адам. «Онда неге жылап отырсың?» дегенде, «Әйелім маған жаман мінезін көрсеткенде мен сабыр сақтаушы едім. Сол үшін Алла маған жәннатқа баратын сауаптар жазатын еді. Сол сауаптарымның тоқтап қалғанына жылап отырым» деген екен. Осындай отбасыларға байланысты пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам: «Кім әйелінің жаман мінезіне сабыр етсе, Алла оған Аюб пайғамбардың қиындыққа төзгендегі сауабындай сауап береді. Қай әйел күйеуінің жаман мінезіне сабыр етсе, оған перғауынның әйелі Асияға берілгендей сауап беріледі», дейді. Күшті махаббат қана күйеудің бойындағы кінәратты жеңеді. Күшті махаббаты бар ақылды, сабырлы әйел ғана жаман жігіттен жар жасап алады. Содан кейін олар бірінің айтқанынан бірі шықпай, сыйласымды, тату-тәтті өмірді бастарынан кешіреді. Әзілхан Нұршайықов. Біз өміріміздің сан алуан түске боялған кемпір қосаққа ұқсағанын қалаймыз. Қара бояу жоқ, көңілге мерекелі күй беретін ашық түстер сияқты барлық өміріміз қуанышқа толы болса екен деп тілейміз. Бірақ кемпір қосақтың алдында жаратушы жаңбыр жаудыратынына мән бермейміз. Егер өміріңіз абай айтқандай сұр бұлт түсі суық қаптайды аспанға айналып, көкжиегіңіз тарылып, үйіңіздің іргесіне келіп қалса, жел тұрып, найзағай шатырлап, күн күркіреп жатса, жабықпаңыз. Сәл сабыр етсеңіз, бұлт тұрап, күн шығып, кемпір қосақты көру нәсіп болады. Сан алуан әдемі бояулар өміріңізді өзгертіп, көңіліңізді қуанышқа бөлейді. Сабыр, сабыр. Жүрек көңіл пырағы, жанар әлі абыройдың шырағы. Келе жатып, бара жатып біреуге, бақыт маған соғып кетіп тұрады. Қадыр Мұрзали. Егер өміріңізде қиындықтар көбейіп, айналаңызды қара түнек басқандай күйде жүрсеңіз, түннің ең қараңғы кезі таң алдында екенін ұмытпаңыз. Яғни аздан соң күн шығады. Өмірде де солай. Сабыр етіңіз.